Тема урока части тела на казахском языке. Для начала познакомимся со словами. Повторяем за мной. Дене, бас, шаш, ауыз, құлақ, мұрын, тіс, аяқ, қол, бет, ну что, все запомнили? Проверим. Дене, бас, шаш, ауыз, құлақ, мұрын, тіс, қол, аяқ, бет. И еще разок. Мұрын, аяқ, бет. Қол, шаш, құлақ, бас. Тіс, ауыз, дене. А на слух? Дене. Бас. Шаш. Ауыз. Құлақ. Мұрын. Тіс.
аяқ, қол, бет, ну а теперь берем листочки и ручку, будет диктант. Дене, бас, шаш, тіс, аяқ, мұрын, қол, құлақ, ауыз, бет. Готовы проверить? Поехали. Дене, бас, шаш, тіс, аяқ, мұрын, қол, құлақ, ауыз, бет.